Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен, эфирде Йемен жақын бағдарламасы. Бүгін студиямызда қонақта белгілі журналист жазушы, Қазақстан журналистер одағы сыйлығының лауреаты, республикалық президент және халық газетінің бас редакторы Марат Тоқашбаев мырза. Аға, арнамызға қош келдіңіз. Қош болдық, рахмет. Отандық ақпарат саласында белгілі публицист Марат Тоқашбаевтың өзіндік орны бар. Сіз енді баспасөзде де, телевизияда да қызмет еттіңіз. Жалпы адам баласының өмірінде қандай асуларда оның алғашқы қадамынан басталатыны белгілі. Енді мына кір жуып кіндік кескен туған жеріңіз туралы әңгімелей отырсаңыз. Рахмет. Бисмиллахиррахманиррахим. Мен өзі Талғар Алматы облысындағы мына Жетісудың ең бір көрікті жері Талғар қаласында дүниеге келгенімменен жастық балалық шағым барлығы Шелек ауданында Малбай деген ауылда нағашыларым ортасында өсті. Ауыл тура сарқыраған Шелек өзенінің жағасында көк майсалы өзіндік бір климаттық ерекшеліктері бар кішкентай ғана ауыл болғанмен өзі мен есімде өте бір жақсы ізгі естеліктерімен қалды. Енді ауылда негізінен қазақ халқының өкілдерімен ұйғыр халқының өкілдері тұрады. Солармен қойын көлтік араласып жаңағы балалармен бірге ойнап өстік. Соның арқасында мысалы ұйғыр тілін меңгеріп алдық. Енді әр нәрсенің бір қайыры бар дегенде сол ауыл біздің қалыптасуымызға өсімізге өте үлкен ықпалын тигізді. Жетінші класты бітірген тұста ауылда қазақ мектебі жабылып қалды да, қазақ кластары дегенге айтқанда. Соны Шелектегі аудандық мектеп интернатта, соны пансионатта сонда оқып, Шелектегі сол Абай атындағы орта мектепті бітірдік, ары қарай арман қуып өмірдің үлкен жолына қарай аяқ бастық қой. Енді мына адамның не нәрсеге де бейімі жас бала кезінен байқалады енді. Мысалы мына сөзге деген, тілге деген екеніңізді сіз қай жасыңыздан бастап сезе бастадыңыз және ата анаңыз бұған қалай қарады? Жалпы үлкендердің кейбірі баласын сөз қуғаннан көрі бір нақты бір кәсіппен айналысқанын жақсы көреді ғой. Мен өзі әке шешем екеуі де мұғалім болған адамдар. Сонымен өзі кішкентайымнан кітап құмар болып өстім. Ауылда кітапханада кітаптардың кітап қоймай оқып осы ошаққа от жағып отырсам да екі көзім кітапта, баладан жаңағы сиыр айдап келе жатсам да сиырдың соңында жаңағы қолында кітап, балалық шағым менің сол көз алдыма солай елестейді өзі. Сол кітаптың әсері болар жаңағы саяхатшы болуды, жазушы болуды. Төртінші сыныпта оқып жүрген кезімде сол жазушы болсам деген бір армандар қылаң беретін, соны бірақ оған мен өзім батылым бармай, соған мен шамам келе ма келмей ма деп жасқаншақтаған бір ойлар мен кері тартқаншақтай беретін. Туған анам Күлшария Дүйсебайқызы деген кісі, ол кісі жарты ғасырға жуық мектепте мұғалім болған, қазақ тілі мен әдебиетінен сабақ берген адам. Ол кісі енді мына өзі суырып салма өлеңдерді отырған жерде небір отырыстарда суырып салып айта беретін, мақал мәтелді түйдек түйдегімен айтқан кезде аузың ашылық болатын. Соны сол кісінің айтқан сөздердің бәрін кішкентай қойын дәптеріме, сол кісінің айтқан мақалдарын, мәтелдерін бәрін жазып алып жүретін. Соны жаңағы шешем ойбай мынауың не десіп, мен сол кісінің мақалдарын жазып жүргенімді көріп риза болып, ол кісі отырып алып өзі тағы да есіне түскендерін айтып сөйтіп отыратын. Мен сол қаламгершілікке, журналистікке, жазушылыққа бет бұруыма ең үлкен себепкер болған мен сол сүйікті анам Күлшария Дүйсебайқызы деп есептеймін. Одан кейін мектепте мұғалімдеріміздің ықпалы болды. Соны өмірдің өзі әйтеуір қақпақылдап әкеп осы жолға салды ғой. Әйтпесе мектеп бітіргеннен кейін мен 4 жыл оқуға түсе алмадым. Жылда келем, жылда бір балым жетпейді, оқуға түсе алмаймын. Қызық болғанда неміс тілі пәнінен жаңағы 3 алып балам, содан балым жетпей өтпей қалам. Ауылға қайтып көрші ауылдағы горный обзавод деген совхозда шопанның көмекшісі болып істедім бір жылдай. Одан мектепте тәрбиеші жаңағы мұғалім сияқты жұмыстармен айналыстым. Соның оқуға өзі кәдімгідей көзқарасым қалыптасқан 20-ға келіп қалған кезімде әзірліктім оқуға. Енді бұл да бір енді сіздің бір шерауыңызға, бір өмірлік тәжірибе жинауыңызға өзінің бір енді
әсерін тигізген шығар енді. Әрине, енді намыс қамшылайды ғой. Ана мектепте бірге оқыған класстастарымыз, сыныптастарымыз бас қосып қалғанда өздерінің жаңағы институттағы қай пәннен қалай емтихан тапсырғандарын, қалай сұрақ келгенін, ол сұраққа не деп жауап бергендерін айтып отырса, аузы маңқиып әлгілерге таң қалып тыңдайтын. Ой шіркін, ол қандай керемет. Енді сол кездерде әлгі ғылыми коммунизм дейтін, диамат, исмат дейтін сабақтар болатын ғой. Олар соларын айтып жатады. Мен оқуға түсе алмаймын. Соны ойладым, осыларды мен де оқып көрейінші деп, сол кітаптарды жинап алып, өз бетіммен оқып, аналардан қалмауым керек қой. Содан әлгіні соңында жан тәніммен беріліп, әлгіні оқып, жаттап, көп нәрселерін түсініп біліп алдым. Сөйтіп ана өзім жолдастарымның алдында әлгі өзіңді өзің қорсынбау, өзіңді өзің төменшіктетпеу үшін намысқа тырысқан әрекеттер сол мені алға қарай сүйреді. А кейін университетке түскен кезімде жаңа оқығандарымның бәрінің пайдасы керемет дейді. Еліміз тәуелсіздігін жариялаған тұста сіз енді қамалалар 40-ты еңсердіңіз. Жалпы енді журналист ретінде бостандығын енді ғана алған жас мемлекеттің азаматы ретінде сол кезде сіз қандай сезімде болдыңыз? Рахмет. Енді бұл мен үшін өте бір тебіреністі кезең. Мен жалпы 1969 жылдан 82 жылға дейін Алматы облыстық Жетісу газетінде, 1982 жылдан 90 жылға дейін мына республикалық ғылыми көпшілік білім және еңбек журналында қызмет еттім. Білім және еңбек журналында мен қызметке шақырған марқұм Ақселеу Сейдімбек ағамыз болатын. Енді сол тұста Қазақстандағы азат ойдың ұшқындарын үлемі басылымда беріп отыратын, астыртын жолдармен беріп отыратын екі басылым болды. Бұл осы білім және еңбек журналы менен Қазақ әдебиеті газеті болатын. Және біздің журналға Сәбет Қазы Ақатаев, Мақаш Тәтімов, Марат Сембин сияқты кезінде жас тұлпарды құрған азаттық ойын Қазақтың азаттық жолындағы күрестің түрлі айла тәсілдерін үйреніп, соны жүргізіп келе жатқан азаматтармен пікірлесіп, солармен сөйлесіп, солардың ұлт туралы, бүгінгі өмір туралы ой пікірлерімен қанығып, бойымызға сіңіріп, біздің ұлттық көзқарастарымыз пайда болды. Міне біз Қазақстанның тәуелсіздігіне құралақан қалай болады деп келген жоқпыз. Біз шынайы күрес жолыменен біздің еліміздің ертеңі тек қана тәуелсіздікпен, азаттықпен байланысты екендігін түсініп, осы бағыт ұстану арқылы келдік. Сондықтан 1990 жылы 25 қазанда Қазақстанның мемлекеттік егемендігі туралы декларациясының қабылдануы, одан кейін бір жылдан кейін, астам уақыттан кейін 1991 жылы 16 желтоқсанда Қазақстанның мемлекеттік тәуелсіздігі туралы конституциялық заңы қабылданған кезде мен тура сол қабылданған парламенттің жоғарғы кеңестің жиналысына қатысып отырып, соған куә болған адаммын. Соны мен өзім ұрпақтарыма, балаларыма үнемі айтып отырамын. Сондағы біздің тебіренісіміз, сондағы жүрек жарды қуанышымызды еш нәрсемен салыстыру мүмкін емес. Бұл енді шын мәнінде Алла Тағаланың 261 жылға созылған Қазақстанның бодандығын соңғы нүктесі қойылып, тәуелсіздікке жеткізген күні болды. Біз сол үшін Алла Тағалаға шексіз шүкіршілік айтамыз. Біз сол кезде ойлайтынбыз, Қазақстанның тәуелсіздігін біз көрмеспіз. Біздің балаларымыз көрмес, бәлкім немере, бәлкім шөберелеріміз көрер деуші едік. Аллаға шексіз шүкіршілік, біз сол күндерді көрдік. Сол жаңағы тәуелсіздік туралы заң қабылданған сәтте мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы жарты сағаттық үзіліс жариялады. Соның бәріміз шығып, бір-бірімізді құшақтап, бетімізден сүйіп, сондай керемет тебіреніс үстіндеміз, гу-гу, әңгіме, қуаныш. Жарты сағаттан кейін қайтадан залға шақырған кезде соны елбасы айтты, Қазақстанның тәуелсіздігін ең бірінші болып Түрік Республикасы мойындады деп. Ой, бәріміз ду қол шапалақтап қуанып. Бабаларымыздың кешегі жасаған дұғасының, төгілген қанының, төгілген терінің бір өзінің бір жемісі өтеуі ғой енді. Бәрекелді. Мынау енді Марат аға, енді мына журналистиканың қайнаған жұмысына бел шеше кіріскен шағыңызда сол 90-шы жылдар еді. Жалпы дегенмен енді еліміздің иығына түскен сол салмақты
салмақты бір жеңілдету деп, мына өзіндік бір осы жас мемлекеттің бір аяқтан тұруына өзіндік үлесімді қостым дейтіндей бір қандай жұмысыңызды айтар едіңіз? Алматы қаласында бүкіл Қазақстанда қазақ мектептерін, қазақ балабақшаларын ашу жолында жүргізген күресіміз, мен оны Жазушылар одағындағы мектеп кеңесінде соның төрағасы болған Шона Смаханұлының орынбасары болдым, жауапты хатшысы болдым. Сол жұмыстарымыз Қазақстанның тәуелсіздігі алған кезінде біз ең алдымен осыны Қазақстанның тәуелсіздігін насихаттауға барымызша күш салдық. Я тәуелсіздік деп леп белгісін қойып, жаңағы сол қатысқан жоғары кеңестің сессиясынан репортаждар жүргізгенім мен әлі күнге дейін есімде. Сол менің шығармашылығымдағы ең бір маңызды сәт сияқты көрінеді өзіме. Ал одан кейін кезеңде күнделікті 90-шы жылы 24-ші көкөкте Қазақстан жоғарғы кеңесінің органы Халық кеңесі дейтін газеті ашылды. Соны ашылған күннен бастап, сонда соның басшысы болған Сарбас Ақтаев дейтін ағамыз болды. Сол кісінің қазірде де бар. Алла тағала ұзақ өмір берсін. Сол кісінің басқаруымен біз өте керемет жақсы газет шығардық. Ол біраз жылдар өмір сүріп, кейін егеменге қосып жіберді. Жауапты хатшысы болдыңыз, одан кейін бас редактордың орынбасары болдыңыз. Сондай қызметтер атқардық. Сонда енді мүмкіндігінше әйтеуір осы тәуелсіздікті нығайтатын, бодандықтан іргесін аулақтататын шаруалардың бәрін көтердік. Мынау Қазақстандағы азаматтық туралы заң күйіп тұрған дүниелер болатын. Мысалы, соған жаған шетелдегі қандастарымызды жол ашу, соларды қабылдауына мүмкіндіктер беру сияқты мәселелер, жаңағы нарықтық қатынастар келіп жатты, соған байланысты дүниелер бәрінің біз қақ ортасында болдық. Марат аға, енді мына сіз президенттің сапарларынан да репортаждар жасадыңыз. Яғни енді президенттің, елбасының жұмысымен жұмысын жақыннан көрдіңіз, жақыннан білдіңіз. Бір қарағанда енді бұл енді журналист үшін абыройлы болып көрінгенмен, мұндай сапарлардың, мұндай репортаждардың астарында қандай жүк жатыр? Енді мен ол кезде ұлттық телеарнада, Қазақстан бір телеарнасында соның жаңалықтар қызметін, ақшам ақпарат бағдарламасын басқаратын, кейін директор болдым. Сол кездерде елбасыменнің бірқатар Америка Құрама Штаттарына, Ирландияға, Түркияға сияқты көптеген елдерге сапарларында бірге болдым. Мені енді таңғалдыратын Нұрсұлтан Әбішұлының еңбекқорлығы. Ол кісінің кездесулері таңғы сағат 8-де басталады, түнгі 11-ге дейін жалғасады. Ал ол кісінің барып кездесу өткізетін жеріне біз бұрын барып, ол кісіден кейін кетуіміз керек, келесі өтетін жеріне ол кісіден бұрын жетуіміз керек. Ол енді өте бір қиын, өте үлкен орасан адамның жүйке жүйесіне күш түсіретін жұмыстар. Сондай жағдайда жаңағы неше түрлі сұрақтар қойылып жатады. Нұрсұлтан Әбішұлы сондай сәттерде жаңағы өте тапқырлық пен ұстамды жақсы жауаптар беріп, біздің еліміздің абыройын қорғап қалған сәттердің куәсі болдық талай рет. Оған қуандық та іс жүзінде. Енді бір қарағанда енді сол дүниелерді мына ел көпшілікке, жалпақ жұртшылыққа бір ұтымды жаңағы нелер сюжеттер арқылы жеткізудің өзі журналистен бір шатаспай, мысалы бір бұл енді бір жағынан бір саяси мәселе ғой енді. Журналистен үлкен білімді және жауапкершілікті де қажет етпей ме енді мысалы? Әрине, мұндай жағдай, мұндай мемлекет басшысының сапарларына бірге делегация құрамында барып, оның сапарлардан репортаждар, материалдар, қорытынды дүниелер дайындау, ол үлкен жауапкершілік. Оны кез келген адам жүзеге асыра алмайды. Ол үшін кәдімгі саясаттан үлкен хабары бар, сараптамалы ойлау қабілеті бар адамдардың көбінесе солар жүзеге асырып жатады. Мен енді өзім қалқадерімше осы сапарлардан материалдар жаздым. Бұл менің журналистік шығармашылық өмірімдегі бір белесті сәттер болды деп ойлаймын. Марат аға, енді мынау сіз енді қаншама жылдан бері президент және Халық газетін басқарып келесіз. Жалпы енді қазір енді газетті шығарғанымызбен оны тарату енді жеңіл шаруа емес екені белгілі. Жалпы мына газет оқымайтын заманда газет шығаруды көпшілік түсіне бермейді. Сіз не айтар едіңіз? Енді бұл менімше бір жаңсақтау пікір сияқты. Өйткені радио пайда болған кезде де оған енді газет журналдардың күні бітті, енді олардың бәрі құриды деген.
радиода өмір сүрді, газет журналдарда шығып жатты. Теледидар пайда болған кезде де осындай әңгіме айтылды. О, болды, бітті, енді мына газеттердің мерзімдік басылымдардың көк тиынға қажеті жоқ, енді бәрін осы теледидардан аламыз деді. А теледидарда өзінің хабарларын беріп жатады, басылымдарда Құдайға шүкір өзіне жүктелген міндетті мынау енді қағаз түріндегі басылымдар ғой, кітап, журнал, газет дегендер. Олар өзінің актуалдылығын жойған жоқ. Тіпті өте қатты дамып кеткен елдердің өзінде, мысалы мен Жапонияда болсын, Америка Құрама Штаттарында болсын, мен сол сапарларымда өз көзіммен көрдім, сол жапондар болсын, америкалықтар болсын, немістер болсын, күнде таңертең жаңағы таңға дәмін кофеден бастаса, екі көзі газетте, мысалы соны көріп отырғандарын, оқып отырғандарын көрдік. Яғни газет, журналға деген сұраныс, ол бәсеңдемейді. Ақпараттың жылдамдығы артқанымен, ол қазір қолымыздағы iPhone, смартфон арқылы қандай оқиға болғанын қазір ғана көресің. Ал оларға деген сараптамалық дүниелерді, шолу дүниелерді, бұл оқиғалардың неден пайда болды, ары қарай неге соқтыруы мүмкін, бұған байланысты басқа да пікірлердің бәрін осы мерзімдік басылымдардан ғана көре аласыз. Оларда неғұрлым орнықты, неғұрлым түбегейлі сараптамалық шолулар жасалады. Алатын ақпаратымыздың өзінің сенімділігі де бір сол газеттің өзінде бір үлкен бір сенімділік болып тұрады. Әлбетте, мына қағаздағы ақпараттар көбінесе мына электрондық ақпараттарға қарағанда әлдеқайда сенімді болып табылады. Біз осындай жағдайларды ескере отырып, мына газеттің қағаз түріндегі нұсқасымен бірге оның электрондық нұсқасын да шығарамыз. Газеттің өзінің сайты бар. Сайтында да қадағалап, оның да материалдарын апта сайын үнемі жаңартылып отырады. Ал газет негізінен бұл бөлшек саудада емес, жазылым түрінде тарайды. Қазір 12 мыңға жуық жазылушыларымыз бар. Газет шыққан күнінде соларға жол тартады, бір-екі күннің ішінде қолдарына тиеді. Газеттің негізгі ұстанымы бұл жаңалықтар дер кезінде берумен бірге елбасының сапарлары, елбасының жаңағы жасаған әрекеттері жөнінде халықты дер кезінде хабардар етіп отырумен бірге біз негізінен мына ұлттық мемлекет ұстану бағытында көбірек назар аударамыз. Ардагер журналистердің қайсысына сұрасаңыз да, мынау олардың көпшілігінің жастарға көңілі тола бермейді. Жалпы мынау жастарға сіз қалай ойлайсыз? Олардың жаңағы қандай артықшылықтары, қандай кемшіліктері неде? Енді жастар туралы бүкіл қоғамда ғасырлар бойы қалыптасып қалған бір трафареттік ұғымдар бар. Бұдан 2000 жыл бұрын көне Римнің жазбаларында жастар бұзылып баратыр, жастар оңбайды деген сияқты сондай сөздер болған екен. Сол міне әлі күнге дейін айтамыз, бірақ енді Құдайға шүкір қоғам өзінің адамгершілік бейнесін әлі күнге шейін сақтап келе жатыр ғой. Қоғамды қоғам ететін, қоғамды ұстап тұратын ең алдыменен мына имандылық, адамгершілік қасиеттер ғой. Ал енді қазіргі жастарымыздың арасында Құдайға шүкір осындай адамгершілікке, жаңа имандылыққа үйір керемет үлкен буын өсіп келе жатыр. Ал енді журналистер солардың ішінен шығады. Енді өкінішке орай журналист кадрларын даярлау мәселесінде үлкен кемшіліктер бар. Өйткені көптеген жоғары оқу орындарында лицензияларына сол журналистика пәнінің бойынша қосымшалар қостыртып алған, яғни журналист кадрларын даярлауға болады деген. Бірақ оны үйрететін, оны жетілдіретін, балаларға ой салатын, білім беретін ұстаздар жағы кемшін. Енді осыдан шала ұстаздардан көп жағдайда шала, дүмбілез түлектер дүниеге келеді. Олар қалыптасып өзінің шынайы журналистік қабілетіне жеткенше 5-6 жыл өтеді. Ал бірақ бұның бәрін сызып, бұның бәріне айқыш-ұйқыш жолақ салуға болмайды. Керемет жақсы өсіп келе жатқан жастар бар. Мысалы мен өзім қазір бірнеше жастарды қызметке алып, соларды тәрбиелеп келе жатырмын. Солардың болашағына мен өте үлкен үміт күтемін. Енді білім ұстаздан, ақыл Алладан дейді ғой. Мына адамның ойлау қабілеті, сараптамалық қасиеттер бұл өзі адамға Алла Тағаладан дарыйды. Оны жүрегелі жасау меніңше ол қолдан келе қоймайтын шығар. Осындай жағдайда сондай қабілеті бар жастарды
оята білу керек, соны шығара білу керек, сол бағытта дамыту керек. Сонда ғана біз өте жақсы жетік мықты журналистер кадрларына ие боламыз. Оның кейін өмірдің ағымы қазір ағылшын тіліне қарай ойысты. Орыс тіліне рахмет, бізді жаңағы өркениетке ілестірді, көп ақпараттар берді, білім алуымызға жәрдемдесті. Ал біз үшін ең маңыздысы әлемдік өркениеттің ішіне кірігу үшін бізге ағылшын тілі маңызды. Сондықтан журналистердің ағылшын тілін үйреніп, Associated Press, Washington Post, New York Times сияқты жаңағы әлемдік ықпалды басылымдардың пікірлерін оқып, түпнұсқада оқып, соны үйренуі, өздері ағылшын тілінде мақалалар жазып, сондай үлкен басылымдарға беріп, бүкіл әлемдік деңгейде танылуы күн тәртібінде тұрған мәселе. Бәрекелді. Бізде ол сіздің неңізге толық қосыламыз пікіріңізге. Енді мынау сіз енді атынан атүркетін талай қызметтің дізгінін ұстадыңыз аға. Атаға абыройдан да кенде емессіз. Жалпы енді мынау журналистиканың сарбазы да болдыңыз, сардары да болдыңыз. Осы жолда мынау Әлихан Бөкейханның ұлтқа қызмет ету білімнен емес мінезден деген сөзіне қаншалықты ой жүгіртіп, соны бір соған бір амал жасай алдыңыз аға? Бұл шын мәнінде алаш қайраткерлерінің ой пікірлері біздің қазіргі буын үшін, қазіргі қазақ халқы үшін бұл керемет олжа. Солардың ұстанымдары, солардың алға қойған міндеттері әлі күнге дейін өзінің өзектілігін жойған жоқ. Әлихан Бөкейханов болсын, Ахмет Байтұрсынов болсын, Міржақып Дулатов болсын, бұлардың сөздерін оқыған сайын керемет тұшынып, жаның рахаттанады ғой. Мен өз басым, мен қолымнан келгенше осы ұлтыма қызмет еткім келеді. Бүкіл шығармашылық қызметімнің барлығы, мысалы өзімнің ұлтыма, халқыма арналды, соған шамам келгенше қызмет еттім деп ойлаймын. Бұдан 135 жылдай бұрын Сұлтанмахмұт Торайғыровтың айтқан сөзі бар. Алаш туы астында күн сөнгенше сөнбейміз, енді алашты ешкімнің қорлығына бермейміз деген. Мен осы ұстанымды бүкіл өзімнің шығармашылығымның алтын арқауы еткен жанмын. Ұлтқа қызмет ету дегеннен шығады аға. Мынау қадірі қашқан, елдің жадында бір жадынан бір көмескі тарта бастаған мынау отбасылық құндылықтарымызды қайта жаңғырту мақсатында сіз енді ерінбей, жалықпай бір қалам тербеп келесіз. Жалпы мынау шаңырақтағы береке бірлікті сақтаудың жолдары қандай? Отбасы мықты болса, отанымыз мықты. Отбасының мықтылығы ол қаншама ұрандап, қаншама сырттай айтқанымыз білен, бұл ерлі зайыптылардың бір-бірімен ынтымағымен, бір-біріне деген құрметімен, бір-біріне деген махаббатымен өріліп байланысып жатады. Ал қазіргі заманда мына жастарымызды көбінесе махаббат, сүйіспеншілік сезімдерінен бөлек мына дүние қуған пиғыл басымдау болып кетіп жатады. Ана пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадистердің бірінде айтылады ғой, өзіңе әйел іздеме, балаңа ана ізде деп. Ер адамның баласының алдындағы үш түрлі міндеті бар дейді. Бірінші міндеті баласына жақсы ана таңдау, жақсы ана іздеу. Екінші баласына жақсы ат қою, үшінші баласына имандылық тәрбиесін беру. Осы қағидалар жаңағы біздің қазақ қоғамында ежелден өзінің ұлттық дәстүрлеріменен етене сіңісіп, етене қабысып келе жатқан дүниелер. Сондықтан бұл тұрғыда біз жұбайым Раушан Қаршалова екеуміз жаңағы өзіміздің өмірлік тәжірибемізден жинақтай отырып, өмірге көзқарастарымызды сүзгіден өткізе отырып, бақыттың кілті деп аталатын кітап жаздық. Осы кітапта отбасын қалай нығайтып, қалай берік ұстауға болады, соның жолдары көрсетілген. Енді қарапайым түрде айтқанда, мысалы, отбасындағы ер азаматтың төрт түрлі міндеті, отбасындағы әйел адамның төрт түрлі міндеті деген сияқты міндеттерінен таратып, отбасының ұлттық қазақи кодексін әзірледік. Сол жаңа кітаптың ішінде солар бар, сонда жазылған. Сонда жаңағы бұл енді шариғаттық жолмен үндесіп жатқан дүниелер. Мына отбасында еркектің ең басты төрт міндетінің біреуі бұл әйелін баспаналы ету, екінші оны асырау, үшінші киіндіру, төртінші әйеліне имандылық тәрбиесін беру ғой. Осындай төрт түрлі міндеті бар еркектің.
Ал әйел адамның күйеуінің алдында төрт түрлі міндеті бар отбасында. Ол ең бірінші күйеуінің абыройын қорғау. Өзінің төркінінің алдында, мына келген жерінің алдында күйеуінің абыройын қорғап отыру керек. Бірінші. Екінші, күйеуінің ата-анасы мен оның туған туысқандарын құрметтеп отыру керек. Үшінші, күйеуінің тапқанын аз демей, көп демей соны ұқсатып, соны жаңағы күйеуіне мүмкіндігінше жағдай туғызу арқылы күйеуін жаман жолдардан, жаман нәрселерден қорғау, жаңағы ынсап ету, қанағат ету арқылы. Төртінші, жаңағы күйеуінен үйренген, өз бетімен үйренген имандылық қағидаларын ұрпағына, балаларына үйретіп, құлағына сіңіріп отыру ғой. Жақсы әйел дегеніміз кім, жаман әйел дегеніміз кім деген сұрақ туса, мен айтар едім, жақсы әйел дегеніміз әкесін құрметтейтін, бала тәрбиелеген әйелді жақсы әйел деуге болады. Аға, енді еліміз азаттығын алғаннан бері көп дүние өзгерді. Мысалы, Қазақстан енді әлемдегі өркениетті мемлекеттердің көшіне қосылды, нарықтың сүрлеуіне түсті. Ал енді сіздің дүниетанымыңыз, сіздің өміріңіз қалай өзгерді, аға? Қызметтік тұрғыдан айтатын болсам, 1994 жылы шын мәнінде осы тәуелсіздіктің арқасында заң газеті ашылатын болып, мен соны құрып алғашқы бас редакторы болдым. 3-4 жыл соны басқардым. Осы тәуелсіздіктің арқасында жаңағы Сауд Арабиясының ақпарат министрлігінің шақыруымен 1999 жылы қажылыққа барып, сондағы Арафат тауынан бүкіл әлемдік трансляция арқылы қазақ тілінде тұңғыш рет репортаж жүргіздім. Егер тәуелсіздік болмаса, мен мұндай жетістіктерге жете алмас едім іс жүзінде. Мысалы, мен өзім ұлтымды қорғау жөнінде қазақ халқына қызмет етуге байланысты ой пікірлерімді мен ешқашан еш жерде тайсалмай ашықтан ашық айтамын. Бұның барлығы осы тәуелсіздіктің арқасы. Бәрекелді, Алла разы болсын. Мына енді қасиетті Құранда ұлы жаратушымыз шүкіршілік етсеңдер арттыра берем дейді. Енді халқымызда да, бабаларымызда өзінің артында барға қанағат, жоққа сабыр деген сөз қалдырған. Жалпы осынау бір терең мағыналы ұлы ұғымдарды біз қаншалықты бір түсініп, соған бір ой жүгіртіп жүрміз, аға? Шүкіршілік дегеніміз енді барға қанағат ету ғой. Осы жетіп отырған күнімізге, Алланың осы берген ғұмырына, Алланың осы берген нығметіне, Алланың берген осы несібесіне шексіз шүкіршілік. Біз бұған шүкіршілік ету арқылы соны үнемі айтып отыру арқылы ұрпағымызды тәрбиелейміз. Бұл дінім дегеніміз, бұл ең алдымен әрбір адамның, әрбір мұсылманның Алла Тағаламен байланысы ғой. Мына бір сөз есіме түсіп отыр. Алла Тағаламның алдындағы дәрежеңнің қандай екендігін білгің келсе, өзіңнің Құранға деген қарым-қатынасыңның қандай екендігіне қара деген. Мына әрбір адам өзі Құранға көзқарасы қандай болса, соны қаншалықты ұстанып жүр ма, оған қарамай ма, сол арқылы өзінің Алланың алдындағы дәрежесін оп-оңай ажыратып алады. Мен ойлаймын, мінекей шүкіршілік етумен бірге Алла Тағалаға сансыз шүкірлеріміз болсын, осындай күнге жеткізген. Біз өзіміздің қарапайым инсан ретінде, мүмин мұсылман ретіндегі міндетіміз Алла Тағаланың алдында ғибадатымызды жалғастыру ғой. Ол ақылды адамда иман бар дейді. Ол Алланы өзінің ақыл санасымен танып біледі. Иманды адамда ғибадат бар дейді. Яғни біз сол діни ғибадаттар арқылы Алланың алдында өзіміздің парызымызды, борышымызды өтейміз. Атқан әрбір таңымызға, батып бара жатқан әрбір кешімізге, сүрген әрбір күнімізге үлкен мыңда бір жаңа шүкіршіліктер етуіміз керек дейсіз ғой енді. Әлбетте, бұл Аллаға сансыз шүкіршілік бізді осындай күнге жеткізіп, осы асыларына, телеарнасының өзі сол тәуелсіздіктің жемісі. Баяғы кеңестік заман болатын болса, мұндай ол ашпақты көріп біздің ой санамызға да кірмейтін еді. Сондықтан осындай үлкен халықты тәрбиелейтін, алға ұмтылдыратын осындай телеарналардың жұмысына, осының басқасында жүрген жігіттердің бәріне Алла Тағала ұзақ ғұмыр берсін, істеріне берекет берсін. Алла Тағала тәуелсіз елімізге, тәуелсіз қазақ халқына
шынайы осы тәуелсіздіктің жемісін көретін күнге жеткізсін. Амин. Алла разы болсын. Аға, енді мына алтын уақытыңызды қиып, арнамызға келіп, өзіңіздің мынау салмақты әңгімеңізді ортаға салғаның үшін сізге Алла разы болсын дейміз. Амин. Алла деніңізге саулық, қызметіңізге абырой берсін. Ардақты ағайын, осымен бүгінгі бағдарламамыз өзінің мәресіне жетті. Бүгін студиямызда қонақта болған белгілі журналист, жазушы, Қазақстан журналистер одағы сыйлығының лауреаты, республикалық президент және Халық газетінің бас редакторы Марат Тоқашбаев мырза. Емен жарқын әңгімеміздің басында келесі кездескенше.